тек қана Каспий халық дей бермей, басқа банктердің де пайдасын көрейік. Бірінші артықшылық міне көріп тұрсыздар, бұл Forte банкте 14,9% депозит. Яғни беретіні сізге жылына, ал Каспийда ол бізде 14 болады. Бірінші артықшылық. Екінші, егер сіз Forte'ден Solo деген карта ашатын болсаңыз, сіз кез келген аэропортта VIP зоналарға тегін кіре аласыз. Үшінші артықшылығы бар бұл жерде. Мысалға, бонусы деген бөлімге өтетін болсаңыз, мына жерде сіз такси бөліміне 10% ақшаңызды қайтып ала аласыз. Немесе 10%-ын сіздің ай сайынғы Netflix-қа төлейсіз, YouTube-қа төлеуіңіз мүмкін ғой. 1000 теңге болса, соның 150 теңгесін қайтып ала аласыз деген сияқты. Және бұл әр айға өзгеріп отырады. Таксидің қай түрі деп үстін басатын болсақ, сізде міне Uber мен Яндекс деп көрініп тұр. Мысалға 2000 теңгеге бір жерге баратын болсаңыз, 200 теңгесін бонус ретінде қайтарып алсаңыз болады. Ал жаңағы Халық банк пен Каспий банкте бұндай мүмкіндіктер жоқ. Ең басты үшінші артықшылығын айтайын. Мысалға посмотреть дегенді бассақ, неде бізде Forte Mobile деген бар. Бұл не нәрсе? Бұл